эпилепсия құрысу ұстамаларымен қосарланатын неврологиялық ауру жылдар бойы емі табылмаған дертпен күресте отандық медицина оң нәтижеге қол жеткізді аймаққа өзге өңірлерден келген дәрігерлер жаңа инновациялық технологияны таныстырды эпилепсия мидың созылмалы дерті ми қызметі бұзылғандықтан құрсу ұстамалары қайталана берет. бұл кеселмен елімізде 180 мыңға жуық адам күресіп жүр халық арасында қояншық кеткен сырқаттың бұрын мүлде емі жоқтын қазір қазақстандық медицина қауіпті дерттің алдында дәрмен сіз емес мәселен ордалық дәрігер Жаслан өтебеков науқасқа жасанды имплант енгізу әдісін ұсынады бұл эпилепсияның қайталануын азайтады дейді ота екке бөлінеді жаңаы ашық жолды бастың миына жасалынатын та немесе Ө, консервативті Ө, хирургия отасы бұл яғни емес оныншы жұп кезбен ерісіне арнайы аппаратты орнату арқылы ұстаманы ұм, көбірек бақылауға немесе оның зардабын азырақ шегуге мүмкіндік беретін сондай стимуляторды орнату оталарын отадан кейін ұстамалар толық жойылып кетпейді дегенмен ол ауыр асқынулардан қорғайды конференция күні бұл технология тәжірибе жүзінде қолданылды ота сәт төтті. енді науқастар ем алу үшін басқа аймақтар мен елдерге барып әуре болмайды жаңа әдісті қолданамыз дейді қалалық көпбейінді аурухананың директоры у нас есть все для нормального развития сейчас только вопрос именно наш бізде мықты сауатты мамандар бар біздің жұмысымыз тек соларды оқыту бүгін елордадан келген дәрігерлер жаңа технологияны көрсетті бізде осындай ота жасауға мүмкіндік жетеді осы бағытта жұмыстанатын боламыз сондай конференцияда эпилепсияға қатысты басқа да мәселелер қаралды атап айтқанда ауруды диагностикалау балаларды оңалту сынды тақырыптар көтерілді ажаргүл асланбек саламатов Саид самиғолла ақжайық ақпарат